Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Қасым Жомарт Тоқаев ТМД аумағында һәм іргедегі елдердегі жанжалдарға қатысты пікір білдірді. Жағдай күрделене түсті деген президент әскер мен барлық күшті құрылымға сырттан келетін қатерге әрдайым дайын болуды тапсырды. Мемлекет басшысы ақордаға әскерилер мен құқық қорғау органдарының қызметкерлерін не үшін жинады? Қорған Қонысбайұлы баяндайды. Қазақ деген мал баққан еліміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз. Бірақ ұлттық мүддеге нұқсан келетін болса, қарап жататын біз емес. Кез келген әрекетке тойтарыс бере аламыз. Осыған әскеріміз һәм тұтас күшті құрылым әзір болуы тиіс. Оның үстіне соңғы уақытта жер жүзінде түрлі қақтығыстар көбейіп кетті емес пе? Сарапшылар алпауыт мемлекеттер арасындағы тартыстарды қырғи-қабақ соғыс кезеңіндегі ахуалмен теңестіруде. ТМД аумағында тіпті іргелес көрші елдерде жанжалдар пайда болып жатыр. Ескі дауларға қазіргі түйткілдер қосылып, жағдай күрделіне түсті. Бұл бәрімізді алаңдатып отырған мәселе. Сондықтан арқаны кеңге салмай, ұлттық қорғаныс ісінде темірдей тәртіп сақтауымыз керек. Біздің әскеріміз және барлық күшті құрылымдар сырттан келген қауіп-қатерге тойтарыс беруге әрдайым сақадай сай дайын болуға тиіс. Бүгінде қазақ елін өзге жұрт өңірлік және халықаралық тұрақтылықтың ұйытқысы ретінде мойындайды. Әскерилеріміз Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясы аясында өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқарып келеді. Ал ұлттық қауіпсіздік органдарының қызметкерлері жусан арнайы операциясын мінсіз орындады. Полиция мен прокуратураның қызметі де кезең-кезеңмен жетілдіріліп келеді. По моему поручению началась реформа правоохранительной системы. Менің тапсырмам бойынша құқық қорғау жүйесін реформалау жұмыстары басталды. Оның тиімді жүзеге асырылуы халықтың билік институтына деген сенімін едәуір арттырып, қоғамдағы құқықтық тәртіп пен әлеуметтік әділдікті нығайтуға септігін тигізеді. Еліміздің қорғаныс қабілетін күшейту үшін мемлекет әскери дайындық пен қарулы күштерді жабдықтауға баса мән береді. Әскери қызметшілердің, құқық қорғау органдары қызметкерлерінің жалақысы өсіп, әлеуметтік тұрғыдан қорғалуы біртіндеп жақсарып келеді. Әскери қызметшілерге жан-жақты қолдау көрсету мемлекеттің айрықша назарында болады. Ертең отан қорғаушы күні, ал 9 мамыр жеңіс мейрамы. Қос бірдей мереке биыл тәуелсіздіктің 30 жылдығымен орайласып отыр. Осы ретте президент егемендіктің қадір қасиеті жердің тұтастығы мен елдің тыныштығында деді. Осы асыл құндылықтарды қарулы күштеріміз қас қақпай күзетіп тұр. Тәуелсіздік жылдарында тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында мемлекетіміздің мықты қорғаныс жүйесін қалыптастырдық. Әскеріміздің 5 қаруын сайладық. Сарбаздарымыздың жауынгерлік рухын көтеріп, кәсіби машығын шыңдадық. Бүгінде армиямыз елдігіміздің берік қалқаны, тәуелсіздігіміздің мызғымас тұғыры. Батыр елінде, балық көлінде. Қасым Жомарт Тоқаев елде өз өмірін отан қорғауға арнаған кәсіби мамандар аз емес екенін айтты. Айтты да әскерилер мен күшті құрылымның қызметкерлерін марапаттады. Сіздердің отаншылдық рухтарыңыз ең алдымен жас ұрпақ үшін жақсы үлгі өнеге. Олар сіздерге қарап бой түзейді. Сіздер ерен еңбекпен нағыз ерлікті паш етіп келесіздер. Жоғары мемлекеттік марапаттар отан алдындағы қызметтеріңізге жаңа жігер береді деп сенемін. Сонымен отан қорғаушылар күнінің қарсаңында Ақордада президенттен кімдер шен атақ алды? Салтанатты рәсім барысында Марат Құсайыновқа, Руслан Шпекбаевқа генерал-лейтенант әскери атағы берілді. Ал Айдар Аймұрзин, Рүстем Ақбалин, Нұрлан Алдияров, Алмаз Ахмадиев, Серік Боранбаев, Мереке Күшікбаев, Қуанышбек Үштаев генерал-майор әскери атағын иеленді. Ал Айбар Дуанбаевқа, Шыңғыс Қоқашев пен Руслан Сисенбаевқа президент ұлттық қауіпсіздік генерал-майоры арнаулы атағын берді. Сондай-ақ Мұрат Баймұқашев, Оңал Бекеев, Ақнығали Дәрменов, Арыстанғали Заппаров, Нұрлан Мәсімов пен Марат Төлебаев полиция генерал-майоры арнаулы атағын алды. Ал Жанат Ешмағамбетов әділет генерал-майоры атанды.
бірінші дәрежелі даңқ орденімен мемлекеттік күзет қызметі бастығының орынбасары Талғат Мұхтаров, екінші дәрежелі даңқ орденімен ұлттық қауіпсіздік комитетінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің бастығы Кендебай Адамбеков, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов, ұлттық ұлан батыс өңірлік қолбасшылығының қолбасшысы Арман Жұмағалиев наградталды. Бұдан бөлек ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменті бастығының орынбасары Әділжан Алшыновқа бірінші дәрежелі айбын ордені берілді. Осылайша ел қорғап, қауіпсіздікке жауап беретін ондаған азамат бүгін Қасым Жомарт Тоқаевтан орден медаль алды. Қорған Қонысбайұлы, Құдайберген Аймырза, Президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Президенттің қолынан мемлекеттік награда алғандар сапында Қатардағы қызметкер де басшы да бар. Жараланса да қылмыскерді уысынан шығармаған, өрт ішінен адам құтқарған шекарада ел күзеткен. Олардың ерлігісін мемлекет басшысы елеусіз қалдырмады. Лайықты марапатын беріп, азаматтардың рухын көтерді. Бейбіт күннің батырлары туралы тілшіміз жалғастырады. Екінші дәрежелі айбын орденімен Кәкеев Нұржан Ерсанатұлы, Ішкі істер министрлігі Шығыс Қазақстан облысының полиция департаменті полиция батальонының инспекторы. Президент мырза, полицияға лейтенанты Кәкеев мемлекеттік награда алуға келіп тұр. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Ақпанның 8-і Нұржан Кәкеевтің есінде. Бұл өлімнен аман қалған күні. Қалай дейсіз ғой, екінші айдың 8-інде Өскеменнің полиция басқармасына тұрғындардың бірінен көршіміз тыныштықты бұзды деген шағым түседі. Әлгі жерге әріптесімен бірге осы Нұржан Кәкеев жетеді. Барса екі азаматтың ішімдікке сылқия тойғанын көреді. Әлгі екеу көп сөзге келмей Нұржанның мойын тұсына пышақ сұғып оқиға орнынан қашпақ болады. Жарақатыма қарамастан артынан қуып жетіп әріптесіміз екеуміз қылмыскерді тұтқындадық. Сол ерлігім үшін президент мырзадан екінші дәрежелі айбын орден алдым. Президент мырзаға ризашылығымды білдірем. Ал Дәурен Әрікбаев Талдықорғанның полиция басқармасында қызмет етеді. Бұл да бейбіт күннің батыры. Өрт ішінен адамды аман алып шыққан. Сол үшін бүгін Ақордада ерлігі үшін медальмен наградталды. Бұл ерлікті ерлік деп санамаймын. Өрттен адам шығарып, адамдарды құтқарғаным үшін президентіміздің атынан қолынан өзім марапатталып отырық. Көпте көп алғыс. Үштаев Қуанышбек Өскенбайұлы, штаб бастығы Шығыс өңірлік қолбасшылық әскерлерді қолбасшысының бірінші орынбасары. Президент мырза, полковник Үштаев, генерал-майор әскери атағына кетіп тұр. Президенттің қолынан марапат алғандардың тағы бірі Қуанышбек Үштаев. Ерен еңбегін елеп, Қасым Жомарт Тоқаев әскериге генерал-майор атағын берді. Осы әскери шенді алғаным ойлаймын өзімнің бірге жұмыс істеген ұжымның арқасында деп. Елбасымызға, жоғарғы бас қолбасшымызға үлкен алғысымды білдіргім келеді. Біздің Қазақстанымыз көгеріп, жоғары деңгейлерге жете берсін. Әрқашан елімізде тыныштық, бақыт болсын. Қуанышбек Үштаев елдің тұтастығын шығыс тәжіріп қорыса, Бауырғали Имашев Каспийдегі шекарамыздың бүтіндігіне жауапты. Әскери теңіз күштерінің командирі. Бүгін сардардың кеудесіне мемлекет басшысы жауынгерлік ерлігі үшін медалін тақты. Жауынгерлік ерлігі үшін бұл әр әскери қызметшінің арманы деп ойлаймын. Бүгін президент мырзамыздан алған мен үшін де үлкен мәртебе, құрмет. Негізі айтады, жеке құрам командирдің абырой үшін жұмыс істейді деп, қызмет атқарады деп. Сол себептен бұл мен үшін бұл награда менің арқамда емес, менің жеке құрам арқасында деп ойлаймын. Бауыржан Момышұлы, еліңді сүймей, ерлік жасай алмайсың деген екен. Марапат алғандар батыр бабамыздай соғыс көрмеген, көрмесінде. Бірақ елдің бүтіндігіне, жұрттың амандығына тікелей жауапты осы азаматтар. Еңбекті елеген президентте бүгінгі марапатты мұқым әскерге, күштік құрылымға деген құрметтің бағасы деді. Қорған Қонысбайұлы, Ернар Нысанбай, Президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.
Елордада ертеңнен бастап жанкерлер спорттық іс-шараларға ашық қосымшасы арқылы кіре алады. Бұл туралы қалалық бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы шықты. Барлық сауда ойын-сауық орталықтарының жұмыс кестесі 10-нан кешкі 10-ға дейін жалғасады. Демалыс күндері жабық болады. Ал вакциналау бекеті орнатылған нысандар демалсыз таңғы 8-ден кешкі 10-ға дейін жұмыс істейді. Елорда әуежайда ашық қосымшасы арқылы жолаушыларды қабылдайды. Ақтөбе футбол клубы жанкерлерді коронавирусқа қарсы вакцина алуға шақырады. Бұл орталық стадионда өтетін ойындарға бірінші болып кіруге мүмкіндік береді екен. Мұндай қадам футбол сүйер қауымды қатерлі дерттен сақтау үшін жасалғанын айтады. Қазір өңір індеттің таралуы бойынша сары аймақта тұр. Сондықтан спорттық шараларды көрермен қатысуымен өткізуге рұқсат берілді. Алайда стадионға кіргендердің саны 15%-ден аспауы тиіс. Бұл шамамен 2000-ға жуық көрермен. Вакцинация алған жанкерлерге бірінші болып кіруге мүмкіндік алынады. Ол қалай болады? Яғни осыған дейін ойындарға бір күн қалғанда билеттер сатылатын болса, вакцинация алғандарға 2-3 күн бұрын билеттер сатылады. Яғни олар стадионға кіруге бірінші кіруге мүмкіндік алады. Петропавлда жылжымалы екпе егу орындары ашылды. Бүгіннен бастап қалада 3 медициналық кешен жұмыс істейді. Енді тұрғындар коронавирусқа қарсы вакцинаны осындай автобустарда қабылдай алады. Бұл әсіресе зейнеткер мен мүмкіндігі шектеулі жандарға ыңғайлы дейді дәрігерлер. Денсаулық сақтау басқармасы берген мәлімет бойынша қазір облыста екпенің бірінші компонентін 49 мың адам салдырған. Өңірде Қазақстанда жасалған вакцинаның 2 мың дозасы бар. Поликлиникаға жағдайы келмейтін, келе алмайтын кісілер болса, осындай вакцина қоюға жол беріп отырмыз. Бүгін таңертеңнен бері 35 адамға қойдық. 35 адамда ешқандай қарсы белгілері жоқ. Бәрі де өздері осында біздің келгенімізге қуанып жатыр. Қостанай облысындағы Ряжск ауылының тұрғындары алғашқы медициналық көмекке мұқтаж. Жергілікті фельдшерлік, акушерлік бекет 2 жылдан бері жабық тұр. Дәрігерлердің ауылға келгісі жоқ. Елді мекендегі жұрттың жанайқайын аймақтағы тілшіміз Данияр Сұлтанұлы тыңдап қайтты. 600-дей тұрғын бар Ряжск ауылы шағын амбулаторияға қарап отыр. Ауырып еміздегендер бір жыл бойы аудан орталығына немесе қалаға сабылуға мәжбүр. Дәрігердің жоқтығынан түрлі қайлы жағдайларда жиілеген дейді тұрғындар. Сондықтан жеделдетіп емдеу мекемесін іске қосуды талап етіп отыр. Екінші жыл қараусыз тұрған акушерлік пункттің ғимараты осы. Дәрігерлердің жоқтығынан кабинеттердің есігі үлулі. Ем жасауға қажетті құрылғылар болғанмен ешкім қолданбайды. Ғимаратқа санитар дәрігер мен пеш шағушы ие болып отыр. Ал фельдшер атымен жоқ. Судороги начались сильные. Күзде бір жасар баламның дене қызуы көтеріліп, есінен танып қалды. Содан жан ұшырып, таксимен аудан орталығына жол тарттық. Әрең жеттік. Егер фельдшер болса, мұндай жағдай болмас еді. Ряжсктен аудан орталығына дейін аралық небәрі 15 шақырым. Осы қысқа қашықтық үшін таксиді 3000 теңгеге жалдаймыз дейді тұрғындар. Ал емдеу мекемесіне қарасты жедел жәрдем көлігі дәрігерсіз тек шұғыл қоңырауларға ғана шығады. Приехали до больницы. Наурыз айында нәрестелерге екпе салдыру үшін дәрігерлер келген. Сол күні қатты боран болғандықтан фельдшерлік пункттың іші суық еді. Ауыл әкімі балалар үшін ешқандай жағдай жасамады. Осыған көзім жетіп, мектеп директорынан жылы кабинет сұрап алдым. Бәрін сол жаққа апардым. Өз кезегінде дәрігерлер де керек жарағынсыз келіпті. Олар суық парта үстінде нәрестелерге екпе салып жатты. Мұнда болған соңғы фельдшер зейнеткерлікке шығуына байланысты жұмыстан кеткен, ал жаңадан маман тарту мүмкін болмай тұр. Әкімдік оларға көтерме ақы баспана ұсынса да ауылға ешкімнің келгісі жоқ. Оның алдында жас мамандар болды. Олар 3 жыл өзінің отработкасын өтеп, сосын Лисаковка деген қалаға көшіп кетті. Осы жылы мен Арқалық қаласына бардым медколледжге. Жақта 8 жас маманмен договорға отырдым. Жалпы 1-2 шағымдар болды, со ауылға жеткізу қиын, жол нашар деген сияқты. Скорый бар, егер 103-ке звондаса келеді. Сразу өзінің уақыттар болады, әрдайым критерийлер шығатын. Соған байланысты сразу келеді. Кадр мәселесі шешілмейінше тұрғындарға емді аудан орталығында қабылдаудан басқа амал жоқ. Ауылға дәрігер тек жазда келіп қалуы мүмкін. Оның өзі нақты емес. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, хабар 24.
Маңғыстау облысы денсаулық сақтау басқармасының экс-башысына сот үкімі шықты. Жамал Жаманбаева ақпан айында ұсталды. Тергеу мәліметінше лауазымды тұлға былтыр тамызда жалпы құны 222 миллион теңгелік 6 жылжымалы рентген аппаратын бір жерден сатып алуға ықпал еткен. Күдікті дайындаған өтінім негізінде қалалық мәслихат шешімімен қаржы бөлінеді. Алайда келісім шарт қазынашылық департаментінде тіркеуден өтпейді. Бұдан соң ол аудандық емхана директорларынан шарт жасауды талап етеді. Заңға қайшы әрекет үшін мемлекеттік салада қызмет ету құқығынан өмір бойына айырылып, 3 жыл 6 ай мерзімге бас бостандығы шектелді. Және осы тағайындалған мерзімге пробациялық бақылау белгілеп, Қазақстан Республикасы Қылмыс кодексінің 44-ші бабының талабына сәйкес шектеулер тағайындады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасындағы жәбірленушінің өтемақы қорына 20 айлық есептік мөлшерінде міндетті төлем өндірілді. Сотталушы Жаманбаева Жамал Әбдібекқызына қолданылған күдікпен ұстау жөніндегі бұлтартпау шарасы өзгертіліп, сот залынан босатылды. Атырауда әлем чемпионын атып өлтіргендерге қатысты сот үкімі шықты. Есенбек Сиғуатовты аңшы мылтығымен атқан Мағзұм Бекет 15 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал қылмысты жасырмақ болған сыбайласы Бейімбет Дүйсенғалиев 3 жылға сотталды. Бірақ бауыр еті баласынан айырылған атана сотта маңызды ақпараттар айтылмай қалғанын айтады. Олардың сөзінше қос қылмыскердің бұрын полиция қызметкері болғаны жасырылған. 18 жастағы греплингтен Азия чемпионы былтыр тамызда кісі қолынан қаза тапқан еді. Марқұм Есенбек Сиғуатовқа қала маңындағы төбелес кезінде оқ атылған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 2-ші бөлімінің 6-шы 9-шы тармақтарымен кінәлі деп танылып, оған қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 2-ші бөлімінің 6-шы 9-шы тармақтарын 15 жылға мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Дүйсенғалиев Бейімбет Оразбекұлы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 432-шы бабының көзделген құқық бұзушылықтар жасаған үшін кінәлі деп танылып, оған 432-ші бабының 3 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Дүйсенғалиевке жазаны қылмыстық атқару және орташа қауіпсіздік мекемесіне өтеу белгіленсін. Өскемендегі дүкен сөрелерінен алынған ойыншықтар бала ағзасына қауіпті болып шықты. Оларды тексерген мамандар кейбір ойыншық түрін жалаң қолмен ұстауға болмайтынын ескертті. Өйткені фенол, формальдегид сынды қоспалары мөлшерден екі есе артық. Пластикалық ыдыс-аяқпен ойнаған соң баланың жүрегі айнып, бас айналып, лоқсуы мүмкін. Ал формальдегидтің ойыншық құрамында тым көп болуы қатерлі ісік ауруына шалдықтыруы ықтимал, дейді мамандар. Ең сұмдығы, бұл қоспалар ас ішерде баланың алдына тағатын пластикалық жапқыштар құрамында да көп кездескен. Бұл қауіпті ойыншықтардың көпшілігі Қытай мен Өзбекстанда өндірілген. Енді сол елдерге тиісті құжаттар жіберілгелі жатыр. Ал сатушылар мен импортталушылар айыппұл төлейді. Біз қандай шаралар қолданыламыз деген сұраққа келетін болсақ, осы ойыншықтар сатылымнан алынады. Екіншіден, әкімшілік жауапкершілікке тарту мәселесін қарастырамыз. Үшіншіден, барлық талапқа сәйкестік туралы құжат өз күшін жойып, бұл тауарларды өндіру мүлдем тоқтатылуы да ықтимал. Шығыс Қазақстандағы кен байыту комбинатының қалдық қоймасынан шыққан су ашық жасыл түске боялды. Бұл құбылыс Алтай ауданы тұрғындарын қатты дүрліктірді. Тіпті кейбірі Тау-кен комбинатында апат болуы ықтимал деп те топшылады. Дегенмен экологтар алаңдайтын ештеңе жоқ деп сендіріп отыр. Олардың айтуынша, каналдағы суға кәдімгі табиғи жағдай әсер еткен. Қалдық қоймасынан шыққан су тазалану үшін тоғанға жиналады. Сол жерде оған көк шөп, қамыс, балдыр араласып түсін өзгертіп жіберген. Оның үстіне жан-жақтан еріп келген су тоғанға жиналған кезде артығын ағызып жіберуге тура келеді. Экологтар қазір жасыл судан сынама алып, зерттеу жұмыстарын бастап кетті. Біз оның жаңағы сынамасына қазір биотестілер жүргіземіз. Ішіндегі жаңағы оның зиядығын анықтаймыз. Ол сынаманы біздің қазгидромет жүргізеді. Соның өзінің лабораториясы. Біз экология департаментінің лабораториясы сол химиялық улызаттарына өзіміздің сынамамызды жүргіземіз. Сол зерттеу жұмыстарын байланысты өзіміз есебімізді дайындап, толық ақпарат береміз. Маңғыстау облысында туристер жиі баратын Голубая бухта жағажайы қоқыс алаңына айналып барады. Мына кадрларды сол жерге екі күн бұрын барған ақтаулық азамат түсіріп алыпты. Қаладан 63 шақырым қашықтағы жағалауда бірнеше контейнер тұр.
барлығының да іші сырты күлмен қоқысқа толы. Бос бөтелкелер мен целлофан қаптарды қараусыз жүрген түйелер шашып тастаған. Аумақ Түпқараған ауданына қарайды. Жақын маңда Сайын Шапағатов ауылы тұр. Елді мекен әкімдігіне әлгі маңды қоқыстан тазартуға шұғыл тапсырма берілген. Қазір шағын жарнама, сәлден соң жалғастырамыз. Ел қорғаған батырдың ерлігі өшпейді. Отан қорғаушылар мен ұлы жеңіс күн мерекелеу аясында Ақтөбе халықаралық әуежайына Әлия Молдағұлованың мемориалдық бюст орнатылды. Мүсіннің ашылу салтанатына ерен ерлік иесінің туысқандары да қатысты. Халықаралық әуежайда Әлия Молдағұлова бюстінің орнатылуы батырдың бүгінгі ұрпағы үшін зор қуаныш болды. Әсіресе өрімдей жас шағында Ұлы Отан соғысына аттанып, елін қорғаған тұлғаның батылдығы мен қайсарлығын насихаттаушылар бұл шешімге дән риза. Бюст бұған дейін батырдың бірнеше ескерткішін жасауға атсалысқан мүсіншілердің қолынан шыққан. Бүгінгі күнде мейрам деп ойлатмаймын, мысалға енді Әлия апай талай жерде атағы шығып отыр ғой дейін. Дегенмен де бұл кісіге мына аэропортта соны бюст құрып сөйтіп отырсыз. Адам бес қасиеті міне бәрі жатады оның ішіне. Батылдық та бар, батырлық та бар. Оқуға да озат болды өзі. Үлкен мақтаныш. Бүгінде екі халықаралық және төрт бірдей ішкі рейстерді қабылдайтын әуежай Әлия Молдағұлованың есімімен аталады. Сәуірдің 28-інде үкіметтің қаулысы шыққан. Ал Сұрапыл соғыста ерлігімен есте қалған мерген қыздың даңқы көп елге таныс. Ұлы жеңіс күні қарсаңында туған өңірінде оның есімін ұлықтауға арналған бірқатар шара өтіп жатыр. Россияда болсын, Қазақстанда болсын, барлық уақытта Әлия менен мақтанады. Әлия Ұлы Отан соғысы кезінде отанға, елге деген сүйіспеншіліктің үлкен өлшемін көрсетті. 19 жасқа келмей Әлия жаңағы шейіт болып кетті, бірақ қазақ халқының рухы болып қалды тарихта. Енді Ақтөбеге ұшып келген меймандарға да Кеңес одағының батыры туралы насихатталатын болады. Қалада бүгін күні оның құрметіне қойылған екі ескерткіш бар. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Тұмар 2021 ұлттық сыйлығының жеңімпаздары белгілі болды. Биыл Хабар агенттігінің жобалары жеті аталым бойынша ұсынылды. Арнайы жүлдеге біздің арна да ие болды. Телевизия саласындағы басты бәйгеде тағы кімдер жеңіске жетті? Марапаттау рәсімінен оралған тілшіміз Дариға Ташенова тарқатады. Тұмар ұлттық бәйгесі биыл 5-ші рет өткізілді. Марапат отандық телевизия саласында едәуір жетістікке жетіп, оның дамуына зор үлес қосқан азаматтарға беріледі. Биыл Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі 10 аталым тағайындап, комиссия мүшелері үздіктер анықтады. Хабар 24 арнасының ұжымы бәйгенің арнайы жүлдесін алып, таңдаулылар қатарынан көрінді. Премию, особую премию. Хабар 24 телеарнасының соңғы бір жылдағы атқарған еңбегі еленіп жатыр. Арнамыздың Тұмар бәйгесінің арнайы жүлдесін алуы жоғары марапат деп есептеймін. Себебі біздің ұжым карантин кезінде көптеген тікелей эфир ұйымдастырып, жұмыс сағаты да едәуір артты. Бұны әріптестеріміз де мойындап, барлық маңызды ақпаратты Хабар 24 арнасынан біліп отырған жеткізді. Хабар телеотбасының тағы бір бірегей жобасы Абай жолы сериалы да жүзден жүйрік атанды. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай түсірілген туынды ұлы ақынның ұлт руханиятындағы орнын айшықтады. Телехикаяда Абайдың тартысқа толы өмірі қатар көрсетілді. Ақын өмірінің үш кезеңін суреттеген сериал көрерменнің көкейінен шыққан сөзсіз. Хабар агенттігі соңғы 8 жылда Қазақтың 10 тау тұлғасын арнап 7 сериал түсірген еді, биографиялық сериал. Соның ішіндегі ең соңғысы көпшілік көрерменнің жүрегінен ерекше орын алған сериал бұл Абай жолы сериалы. Абай жолы дегенде бұл тек Абай атамызға арналған туындыған емес, мұнда Абайдан бастап Мұхтар Әуезов, Қайым Мұхамедханов сынды қазақтың мықты тұлғаларының өмірі мен өнеріне Абай жолы туындысының қандай қиындықпен жазылғандығына, қандай қудалау, қандай қысымға ұшырағандығына жайлы үлкен бір кинополотно деп айтсам болады. Пандемиямен сәйкес келді,
көп жерлер жабық болды. Сондықтан біз тіпті бұл жоба келесі жылға қалатын болып, кішкене уақыты шегеріліп, сөйтіп 90 айына әрең дегенде үлгіріп, тіпті жарнамасын да жасауға шамамыз келмей, монтажды аяқтап экранға шыққан, бірақ сол еңбегіміз ақталды, көрерменнің көңілінен шыққан сияқты. Сондай-ақ бүгінгі бәйгеде үздік тележурналист, тележүргізуші, режиссерлық жұмыс, әлеуметтік жоба, ток-шоу, деректі фильм, ойын-сауық бағдарламасы, ақпараттық бағдарлама және үздік аймақтық телеарна аталымдарында көш бастаған мамандар да марапатталды. Сайысқа 200-ден аса өтініш түскен, ал жеңімпаздарға отандық телевизияның дамуына қосқан үлесі үшін 1 миллион теңге көлемінде сыйақы табысталды. Дариға Ташынова, Диас Қобланбаев, Самат Әубәкір, Хабар 24. Айтар ақпарымыз осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.